Мәмлекетімізде коронавирустың кіріп келуі һәм тарқалуының алдын алу бойынша ләжлар бағдарламасын тайырлау бойынша Республика Арнаулы комиссиясының 22 март күні болып өткен нәубеттегі мәжілісінде көрілген мәселелер бойынша қарары қабыл етілгені, оған муапық бірқатар шеклеулер орнатылып атырғаны хақында алдыңғы бағдарламаларымызда айтып өткеніміздей, республикамызда анық шаралар көрілмекте. Бүгінгі күнде жерлестеріміздің мәмлекетімізде орнатылып атырған қатаң карантин ләжларына мүнәсібеті қандай? Белгіленген қағидаларға қай дәрежеде әмел етпекте. Коронавирустың кіріп келуі һәм тарқалуының алдын алу бойынша жұмсалып барып отырған Республика арнаулы комиссиясының қарары менен Ташкент қаласы, Қарақалпақстан Республикасы, уәлаятлар орайларында 23 марттан жәмиетлік орындарда жеке қорғанушы құралдар нықапларсыз болған адамларға ескерту беріледі. 25 март күні сағат 6:00-ден бастап бұндай жағдай ұшырса, базалық есаплау мұғдарының бір есесі мұғдарында бұл жағдай және қайталанатын болса, базалық есап Қалау мұғдарының 3 есесі мұғдарында жәрима қолланылады. Бұл бойынша тәртіп орнату һәм оны қадағалау вазипалары Өзбекстан Республикасы Милли Гвардиясына жүктетілген. Пайтақтымыз көшелерінде тарау қызметкерлері бұқараларға бұл бойынша түсіндіру жұмысларын алып барып, ескертулер бермекте. Хабарлар бар, вирусқа қарсы, коронавирусқа қарсы күреш бөліпті, маска режиміне өтіш. Яғни, бұқаралар өзінің саулығын өзі сақтау бойынша Ko'rsatmalar. Agar 25 mart kuni soat 6:00-dan boshlab maska rejimiga amal qilmaganlar ma'muriy jazoga tortiladi. Shu bo'yicha bir yo'riqnomalar tarqatib yurildi. Mana bir o'qib olsanglar. Bo'ldi, rahmat. O'zlarimizning densog'ligimiz uchun tag'amiz aytibdi, uylaringizdan chiqmang deb, shularga amal qilib, gigiyena qoidalariga amal qilishimiz kerak. Yaxshi bir niyat bilan ne qilsak O'tib ketadi. Juda ham to'g'ri. Hozir mana mamlakatimizda shunday bir sinov nisinda turibmiz. Alloh taolaning bir sinovida turibmiz. Shu mana mingdan ming rahmat shu yurtimizga, davlatimizga, yurtboshimizga shunday qonunlarni bir to'g'ri, eng to'g'ri qaror qabul qilindi. Bu kasallikning birdan bir davosi faqat o'zing saqlaysan, maska kiyasan, xlorga yuvasan. O'zimizni o'zimiz saqlaymiz, ko'chaga chiqmaslik kerak. Juda ham vaqtinda chiqqan qaror deb hisoblayman. Ilaji bo'lsa, hamma o'zining densog'ligini o'ylab, tek qana o'zining qana densog'ligini emas, sirtdagi odamlardan densog'ligini o'ylab, maska taqqan yaxshi. Ilaji bo'lsa, tez-tezin o'zgartib, insonligimizga da yaxshi. Qo'limiz ilaji bo'lsa, tez-tezin sabrlab shuvib, qarab o'zimizning densog'ligimizni, boshqalarning ham densog'ligini o'ylab, sizlarga da usnaman, so, maskani taqib, tez-tezin o'zgartib Коронавирус кіріп келуі һәм тарқалуының алдын алу бойынша елімізде айрықша жағдай жүзеге келген бір пайтта қанша айтылса да артықшалық етпей тұғын. Мемлекетіміз бұқараларының саламатлығын қорғау үшін ахметлі болған мәселелер, бұлар бұқаралар зәрір болмаған жағдайда. Әсіресе 65 жастан жоғары һәм созылмалы науқаслығы болған жерлестеріміздің үйлерінде қалуы. Көшелерге шыққанында да жеке қорғанушы құралдарда болуы ұсыныс етілмекте. Qarorga muvofiq O'zbekiston Respublikasi Milliy Gvardiyasi askariy xizmatchilari tarafidan yuklatilgan vazifani bajarib kelmoqdamiz. Shuningdek bir qatorda xalqimizga koronavirus pandemiyasining tez tarqaluvi bo'yicha tushuniklar berilib kelmoqda. 25 mart azon soat 6:00-dan boshlab egarda maskasiz jamiyatlik o'rinlarda harakatlansa hokimchilik javobgarligini tartilovi bo'yicha Milliy Gvardiya askariy xizmatchilari tarafidan tushuniklar berilib kelmoqda. Shuningdek bir birgalikda barcha xalqimizni Koronavirus pandemiyasına karşı güreşüde belsendilik benim birgelikte hareket etuge şakırıp kalaman. Медициналық қорғану құралдарының жетіспеушілігін жасалма жүзеге келтіріп, бақаны асырған қостырнақ ішінде сіпілмелерге қатаң шаралар көрілетұғыны да Республика арнаулы комиссиясының рәсми баянатында келтіріп өтілді. Әлбетте, жәмиетімізде әмеде бірдей пікірлеуші емес, жеке қорғану құралдарының жетіспеушілігін бәне етіп, өздерінің сын көз қарасын, наразылығын білдірушілерде жоқ емес әлбетте. Осы орында қанегелер ұсыныс етіп отырғанындай медициналық нықапларды таярлау техникасына әмел етіп, ымқаниеттен шығысу ең басылысы һәр бір пұқара өзі һәм жақынларының саламатлығына ітібарлы болуын және бір мәрте айтып өту мақсетке муапық.